тікелей эфирде бәсеміз, бәріңізге сәлем. Дауысым барлығы естіліп тұр деп ойлаймын. Бұл бүгінгі біздің өкпе онкологиялық аурулардың ошағы деп аталады. Өкпе қызғаныш, не болмаса жасанды және жасанды емес эмоциялар, табиғи не болмаса табиғи емес эмоциялар бізге қаншалықты орасан залал келтіреді осы жайында болып жатыр. Біріншісін көре алмасаңыздар, мен сақтап қойдым, кіріп көре аласыздар, 24 сағат сақталады және өзімнің YouTube каналыма сақтап қоямын көре алмағандарыңызға. Алдыңғы эфирді сақтадым, комментарийді өше тұрайын, екінші бөлігі, бірақ сағат арнайым деп едім, тағы да уақытым озып бара жатыр. Медитация. Өкпе реніштен арылудың медитациясы өте көп, мен бұны өзімнің семинарларымда өте көп қолданам және онлайн тренингтеріме қатысқан менің оқырмандарым барлығын біледі. Соған қосымша ретінде мен сіздерге мынандай бір медитация ұсынамын. Күнделікті жазамыз, бір қағаз аламыз, 5-10 минут жазамыз, 5-10 минут күнделікті. Өкпе реніш тарқағанша, жүрегіңізден өкпе реніш кеткенше 30-40 күн бойы қағазға жазасыз. Мынандай медитация. Ешкім сізге кедергі келтірмеу керек. Жұмыста отырсаңыз, жұмыста отырып жаза беріңіз. Сіз қатты ренжіген, не болмаса сіз ренжіткен адамның аты жөнін айтасыз да, былай айтасыз: бәленбай, бәленбай, мен сені махаббатпен, қуанышпен кешіремін және сен қандайсың, мен сені солай қабылдаймын. Иә, қандай, кімді айтайық, мысалы Сейсенгүл деп айтайық. Иә, Сейсенгүл, Сейсенгүл, мен махаббатпен, қуанышпен сені кешіремін және сен қандайсың, мен сені солай қабылдаймын. Иә, түсінікті ғой. Иә, осыны дұрыстап жазып аласыздар ғой өздеріңізге. Тағы да бір рет айтамын: Сейсенхан, Сейсенгүл, Әселхан, енді бір Қатипа деп айта берейік, ана қатысы жоқ адамдарға. Мен махаббатпен, қуанышпен сені кешіремін және сен қандайсың, мен сені солай қабылдаймын. Мені орыс тілді оқырмандарымда өте жиі тыңдайды, көреді. Сіздер үшін Светлана или там басқа біреу, я бәленбай, бәленбай, бәленбаева: с любовью и радостью я прощаю тебя и принимаю тебя такой, какая ты есть. Или с любовью прощаю, с любовью и радостью я прощаю его, бәленбай, бәленбай, и принимаю его таким, какой он есть. Осылай қағазға 5-10 минут жазамыз. Өкпе реніш тарқағанша, сол адамға деген өкпе реніш ішіңізден кеткенше. Сол адамға деген өкпе реніш ішіңізден кеткен кезде сіз керемет бір жеңілдікті сезінесіз. Өміріңізде керемет сюрприздер, ғажайыптар бола бастайды. Ал егер ол адамға деген мынандай жағдай болуы мүмкін: ол адамға деген өкпе реніш кетіп, тағы да басқа бір өкпе шығуы мүмкін, бұлт етіп шығуы мүмкін. Бұндай нәрселер болады. Мысалы, мына адамды айтайықшы, Сейсенгүл. Иә, осы Сейсенгүлге ренжіп жүрсіз, күнде жазасыз, жазасыз, жазасыз. Сейсенгүлге деген реніш кетті, бір күн өзіңізден өзіңіз ойлайсыз да, ту, осы Сейсенгүл шынымен жақсы адам екен ғой, звондай салайыншы, не болмаса мен оған бір сыйлық жасай салайыншы, не болмаса Сейсенгүл туралы, Сейсенгүлге гүл сыйлау медитациясын жасайыншы. Иә, гүл сыйлау медитациясы да көмектеседі, кстати. И Сейсенгүлге деген ренішіңіз кетті де, мына жақтан Сейсехан пайда болды. Иә, өзінен өзі сіздің подсознаниеңіздің Сейсеханның образы пайда болды. Онда қайтадан осы жаттығуды қайтадан бастаймыз, 30-40 күн бойы осы адамға деген ренішіміз тарқағанша жасаймыз. Енді бұл адамға байланысты, енді біздің өмірімізге, не болмаса тағдырымызға байланысты. Иә, біз адамдардан бөлек өзімізге ренжиміз, тағдырымызға ренжиміз, өмірімізге көңіліміз толмайды. Сол кезде не айтамыз? Махаббатпен, қуанышпен мен өзімнің тағдырымды кешіремін және менің тағдырым қандай, мен оны солай қабылдаймын. Мен сіздерге қабылдау мойынсыну туралы көп айтам ғой. Міне, енді соған байланысты медитация. Бұл менің кітабымда жоқ, бірақ қабылдау мойынсыну менің Жанар Байсеміздің рухани практикасы 1-2-де бар, содан қарап алсаңыздар болады. Және өміріңізге байланысты қалай айтасыз: мен
махаббатпен, қуанышпен, өзімнің өмірімде болған жағдайларды, ситуацияларды, өзімнің жасаған қателіктерімді өзіме кешіремін және өзім қандаймын, өзімнің өмірім қандай, мен оны солай қабылдаймын. Жазамыз міндетті түрде 5-10 минут, күнде 30-40 күн бойы. Жеңілдеген сәтте сіз соны сезесіз. Енеңізге ренішіңіз бар ма? Енеңіздің атын айтасыз да енеңізге жазасыз. Қайнапаңыз, қайнатаңыз, тағы да кім, сіз танымайтын бір өнер жұлдызына ренжіп жүрсіз ба? Инстаграмынан көріп ап, ол неге табысты, мен неге табыссызбын деп. Неге менде ақша бар, неге ода ақша бар, неге менде жоқ, неге менде анандай Gucci, не болмаса Dior, Louis Vuitton сумкасы жоқ, анада неге бар, осы адамдар ақшаны қалай табады деп жүрсіз ба? Онда соның атын айтып жазыңыз, иә? Сондықтан тағы да қайталап айтамын. Мен махаббатпен, қуанышпен өзімнің өмірімді кешіремін. Өмірімдегі болған ситуацияларды, жасаған қателіктерімді, егер мен оны қателік деп санасам, кешіремін және менің өмірім қандай, мен оны солай қабылдаймын. Мен махаббатпен, қуанышпен бәленбай-бәленбайды кешіремін және ол қандай, мен оны солай қабылдаймын. Мен қуанышпен, махаббатпен, мейіріммен өзімнің өмірімдегі болған бүкіл ситуацияларды кешіремін және олар қалай болды солай қабылдаймын. Мен қуанышпен, махаббатпен өзім, аты жөніңізді айтасыз, өзімді кешіремін және мен өзім қандаймын, мен өзімді солай қабылдаймын. Иә, осылай тағы да қайталап айтамын. Сіздерде сұрақ болмас үшін 5-10 минут қағазға жазамыз. 30-40 күн бойы. Бір блокнот алып жазып, блокнотқа 30-40 күн бойы жазыңыз, сосын оны біреу көріп қояды деп қорықсаңыз, өртеп тастасаңыз да болады, өртемесеңіз де болады. Бұл сіздің өзіңіздің жеке шаруаңыз. Міне, осыған кетеміз. Бұл жаңа мен сіздерге постта айтқан, бұл психотерапевтік тәсіл. Өкпеден арылудың психотерапевтік тәсілі, медитациясы. Өте жақсы көмектеседі. Біреуге реніш кетіп, тағы біреуге реніш пайда болса, тағы да осыны қолданамыз. Жүрегіміз тазаланғанша. Психотерапевтік тәсіл. Жанар Байсемізден. Осыны қабылдаңыздар және осыны жасаңыздар. Жасағыларыңыз келмесе, жасамаңыздар. Әркім өзінің жағдайына байланысты істейді. Адам басқа жол жоқ деген кезде адам барлығын істейді. Егер адам түрлі-түрлі практиканы, медитацияны, түрлі-түрлі тәсілді білет, бірақ оны істемесе, онда ол адамға қажеті жоқ деген сөз. Ол адам соншалықты қиналып жүрген жоқ деген сөз. Сондықтан ол адамға қажеті жоқ. Мен мысалы өзім Атырауда жүргенде көп деген практикаларды істедім. Мен өз-өзім айттым: "Жанар, сенде басқа жол жоқ. Осыны істе. Осыны істе. Бұл нәрсе сенің өміріңді өзгертпесе де істеші. Бұл нәрсе сенің өміріңді керемет, сені байытпаса да, сені қарыздарыңнан құтылтпаса да, сені бір керемет нәтижеге жеткізбесе де істеші, пожалуйста, просто істеші" деп айттым да, сенде басқа жол жоқ осыны істеуден басқа деп айттым да, сондай көп дүниелерді істедім. Олармен мен сіздермен үздіксіз бөлісіп жүрмін. Сондықтан сіздерге бүгін осыны ұсынамын. Міне, әзірге осы. Сіздерге айтайын деген дүнием, және бұған қосымша сіздерге Жанар Байсеміздің рухани практикасы параграф 1, параграф 2-ні алуды ұсынамын. Дәл қазіргі уақытта бағасы 3000 теңгеден барлық аймақта бар. Бұған қатысты информация менің парақшамда, менің сторисімде жазылған. Сондай ақ үнемі осы туралы информация беріп тұрамын. Кеше ғана, алдын күні ғана, иә, мен осыған ұтыс жарияладым оразаның құрметіне. Ораза біткеннің құрметіне, ораза айттың басталғанына құрметіне деп, үш адамға осы кітабымды сыйға тарттым, жақсы комментарий жазған. Осындай дүниелер де болып тұрады. Сондықтан ешнәрседен құр қалмаңыздар, я қалып қоймаңыздар. Негізі мен өзім ешқандай андай ұтыс, сыйлық дегендерге өз басым қатыспаймын және мені де белгілемей қоюларыңызды сұраймын. Мен Құдай өзі бере берсін, мен негізі кітап болсын, не болсын, барып өзімнің ақшама сатып алғанды дұрыс көремін. Өйткені соған сатып алған кезде мен сол өзімнің ақшамды, мен энергиямды соған бөлем. Сол адамның тағы да керемет дүниелер жазуына бөлем және сол адамның керемет өмірінде болған практикадан өзіме де аламын. Сондықтан міндетті түрде бір нәрсені алу үшін бір нәрсені беру керек, иә? Сондықтан алушылардан емес, берушілерден көбірек болайық. Бүгінге осы эфирім аяқталды.
рекламная пауза, әйел магиясы және тұрмысқа шығу үшін әрекет ету керек қалай, онлайн дайын лекцияларымды алыңыздар, және соңғы болған неге менің тілектерім орындалмайды, не болмаса Құдай ұмытшақ па, неге армандарым орындалмайды, не істеуім керек деген онлайн тренинг өткіздім. Қатысқан адамдардың барлығы жаңдай жақсы эмоцияда болды, жақсы тілектерін жеткізді, барлығыңызға рахмет. Сол да дайын лекция, оны да алуларыңызға болады, оның бағасы 5000 теңге. Сол лекцияда мен өзімнің рухани ұстазымнан үйренген өте өте бір керемет дұғамен бөлістім. Оны менің онлайн тренингіме қатысушылар біледі. Жасап жүрсіздер, айтып жүрсіздер деп ойлаймын. Бүгін сіздердің тыңдағандарыңыз барлығы тек қана информация. Егер бұны сіздер жаңа практика медитация есебінде іске айналдырмасаңыздар, онда бұл тек қана информация ретінде қалады және бұл өшеді миларыңыздан. Ал егер бұны сіздер әрекетке ауыстырсаңыздар, бұл сіздерге ілім болып енеді. Және сіздердің бойларыңыздағы өте үлкен зажим блоктың барлығын жояды. Сондықтан осы сіздердің сұраныстарыңызға байланысты неге мен осы өкпе ренішті ойлап жүрдім және стресс туралы көп информация келді маған. Сон өзінің оқырмандарымның сұранысына байланысты информациялар келіп тұрады. Сондықтан бүгінге осы сұрақтарыңыз болса, бүгінгі тақырыпқа байланысты бір 5 минут, 6 минутымды арнайын, содан кейін барып тікелей эфирді аяқтайық, өйткені өте көп информация. Сіздер білесіздер ма, шетелден келетін коучтар, мысалы мотиваторлар, лекторлар 2.5 сағат өткізеді, иә, 2.5 сағаттың ішінде сол 2.5 сағатты сен 100 мыңға, 120 мыңға, 50 мыңға, 200 мың теңгеге сатып аласың. Сондықтан мен сіздерге беріп жатқан информацияларым бұл өте сіздерге пайдасын тигізсін деп ойлаймын. Сондықтан кей-кейде менің онлайн тренингіме де қатысып тұрыңыздар, және сіздерден осындай дүниелерді тікелей эфирде байсемыз деп бөлісуді, не болмаса мені белгілеп бөлісулеріңізді сұраймын. Мені көбірек адам оқыған сайын менің де информациям көбірек бола түседі. Сол арқылы сіздер өздеріңіздің кармаларыңызға плюс аласыздар. Иә?